Seven, six, five, four, three, two. Are you ready? Бүгін Саннс халықаралық мектебінде қысқы шоу өтті. Біз керемет әсер алдық. Әлемнің түпкір-түпкірінен жиналған оқушылар өздерінің билерін орындады. Мынау орыс халқының ұлттық биі. Мынау Малайзияның ұлттық биі. Филиппин халқының ұлттық биі. Бангладеш елінің ұлттық биі. Қытай халқының ұлттық биі. Пакистанның ұлттық биі. Күншығыс елі Жапонияның ұлттық биі. Үнді елінің ұлттық биі. Концерттен кейін нағыз мәдени мереке жалғасын тапты. Әр ұлттың тағамдарынан дайындалған керемет фуршет болды. Қазақтың бауырсағы, жапон сушиі, итальян пиццасы. Әлемнің дәмін татып көргендей әсер алдық. Осындай шараларға барып көрдіңіз бе?